Армысыздар, жетсу арнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда Аумсан Сызбаева, Сурда Дормада Дәурен Кәдірбекұлы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легімен таныс болыңыздар. Халыққа қызмет көрсету сапасы артты. Бұл Алматы облысында 5,5 миллионға жуық мемлекеттік қызмет көрсетілген. Алматы Қапшағай арасындағы поезд бағыты қайта жанданды. Қос аралықта қатынау 80 теңге. Жеңімпаздармен жүздесу. Токио олимпиадасының қола жүлдегерлері Игорь Сон мен Зульфия Чиншанло елге оралды. Халыққа қызмет көрсету сапасы артты. Бұл Алматы облысында 5,5 миллионға жуық мемлекет қызмет көрсетілген. Оның 91% электронды форматта. Бұл туралы облыстық Нұр Отан партиясы филиалы жанындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі қоғамдық кеңесінің жарты жылдық қорытындысында айтылды. Мамандардың айтуынша, жыл басынан бері 31 отырыс өтті. Мемлекеттік қызмет мәселесі қаралып, 50 ұсыныс енгізілді. Нұр Отан партиясы мен мемлекеттік қызмет істері агенттігі бірлесіп жемісті іс атқаруда. Тұрғындармен кездесу онлайн қоғамдық қабылдау ұйымдастырылады. Жүгінген азаматтар өтініш шығаралады. Бұзылған құқықтарын қалыпқа келтіру бойынша да оң динамика байқалуда. Ең жиі келіп түсетін сұрақтар түкш саласы, жер мәселесі. Сала қызметкерлері бармақ басты көз қысты әрекеттердің алдын алуға күш салып жатыр. 2017 жылы халықтың қанағаттану деңгейі 30% болса, бүгінгі таңда бұл көрсеткіш 77% құрады. Бұл орта республикалық көрсеткіштен жоғары. Былтырғы жылғы жүргізілген әлеуметтік зерттеулердің нәтижесі республика көлемінде халықтың алған қызметтермен қанағаттану деңгейі 75% болса, Алматы облысында бұл көрсеткіш 77%. Ол осындай жақсы көрсеткішке жетуде осы өзара партиямен тығыз байланыстың нәтижесі деп білеміз. Енді үлкен мегаполистен Қапшағай қаласына 80 теңгемен жетуге болады. Тран-экспресс жолаушылар компаниясы Алматы Қапшағай арасындағы қаламаңы пойызын қайта жолға шығарды. Компания өкілдерінің айтуынша жолаушылардың рельсті көлікке мінуі Алматыдағы көлік кептелісін азайтады. Өткен жылы пандемияға одан кейін локдаунға байланысты қала маңындағы пойыздың қозғалысы тоқтатылып еді. Осы жылдың 22 маусымынан бастап Алматы Қапшағай бағытындағы пойыз қайта жолға шықты. Демек Қапшағайға автобус немесе жеке көлікпен ғана емес, жайлы вагонмен де жетуге болады. Ол Алматы бір вокзалынан таңғы 7-де, ал қайтарда Қапшағайдан кешкі 8-де қозғалады. Құны 80 теңге. Төлемді оңай көлік картасымен немесе қолма-қол ақшамен төлей аласыз. Соған халыққа өте ыңғайлы маршрут, бәрі халық қуанып мақтап атыр. Проездіміз 80 теңге. Енді-енді адамдар мына енді-енді естіп, енді-енді келіп атыр. 19 адам уже началь басында енді бір 5 адам, 6 адам келді. Қазір уже 19-20 адамдай уже жайлап-жайлап көбейіп атыр. Адамдар естіп уже келіп атыр. Әсіресе жаз кезінде пойызды іске қосу демалуға баратын халық үшін өте қолайлы. Пандемия басталғалы отандастарымыз ел ішінде демалуды құп көреді. Қапшағай жағалауына да келушілер көп. Осы уақытқа дейін күн шуақты қалада 120 мыңға жуық турист демалды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2 есе көп. Осы соңғы қалу бойынша туризм сандары 50% толықтырумен жұмыс істеп жатырмын осы 26 шілдеден бастап. Бірақ енді пандемияға қарамастан осы ішкі туризм көрсеткіштері осы жылы ұлғаюда, жақсы көрсеткіштер көрсетуде. Өйткені енді өздеріңіз білесіздер, көп шетелге азаматтар қазір шыға бермейді. Ішкі туризм орысша айтқанда приоритет дейді ғой. Бұрын мысалы Қапшағайда демалыс күндері ғана демалушылар келсе, қазір осы отпуск жазғы демалыс күндерінде, осы жұмыс күндерінде де біздің туризм нысандарында туристер келуде. Мамандар жаз маусымында Қапшағайдағы демалыс аймақтарына 400 мыңға жуық, ал қалалық жағажайларға келгендерді қоссақ 900 мыңға дейін демалушылар келеді дейді. Әзиза Ғазезқызы, Адель Ақжаркенова, Ербол Атантелов, жетсу телеарнасы.
Танымал театр режиссера Болат Атабаев өмірден озды. Белгілі драматург қоғам қайраткері 69 жаста еді. Ол театр өнеріне орасан зор үлес қосқан тұлға. Кезінде өзі режиссерлік еткен қойылымдар Ресей, Германия, Грузия, Түркменстан мен Қазақстанда өткен халықаралық театр фестивальдерінде топ жарған. Болат Манашұлы 14 мамырда Алматы облысында туған. Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері, Ақсарай театрының көркемдік жетекшісі, республикалық неміс театрының Мұхтар Әуезов атындағы академиялық драматеатрының режиссері болды. Грузия, Италияда тәжірибеден өтіп, Германияда білім алды. 40-тан астам спектакльді сахналап, қазақ және орыс тілдерінде бірнеше пьеса жазды. Елімізде өткен тәулікте 7479 адамнан коронавирус анықталды. Бұл кешегі күнмен салыстырғанда 554 адамға көп. Еліміз індеттің таралуы бойынша қызыл аймақта тұр. Күн санап қауіпті инфекция жұқтырғандар қатары артып барады. Жақсы жаңалықта жоқ емес. Өткен тәулікте 5814 қазақстандық тәж-тажалынан жазылып шықты. Бүгінгі таңда Қазақстанда коронавирустан 90 мыңнан астам науқас ем алып жатыр, оның 25 мыңы стационарда. Науқастардың 154-нің халі нашарлап, өкпені жасанды желдету құрылғысы арқылы тыныс алып жатыр екен. Елдегі епидахуал күрделі, тіпті кейбір аймақтардағы ауруханаларда орын жоқ. Соңғы екі аптада індет күші алып кеткен. Ковидтің тәуліктік жұқтыруы маусым айымен салыстырғанда 5,2%-ға өскен. Нұр-Сұлтан, Шымкент, Ақтөбе тағы бірнеше өңір тәуекел аймағында тұр. В данное время система здравоохранения. Бірқатар өңірлердің денсаулық жүйесі жоғарғы жүктеумен жұмыс істеп жатыр. Бүгінде өңірлердегі ковидтік стационарда орын жоқ. Осы себеппен халық медициналық көмекке уақытылы қол жеткізе алмауы мүмкін. Сорақысы, бұл өлім жетімнің көбейіп, инфекцияның бұдан әрі таралуына әкеп соқтырады. Қазір елде коронавирустан емделіп жатқандардың саны былтырға қарағанда екі есе артқан. Былтыр осы кезде вирусты 2000 адам жұқтырса, қазір оның саны тіпті көп, күніне 7000-ға жуық адам тіркеліп отыр. Так, на сегодняшний день использовано 8,6 миллионов доз вакцины. Бүгін 8 миллион 600 мың доза салынды. Оның ішінде бірінші бөлігі 5 миллион 200 мың. Ол вакцина алуы тиіс халық санының жартысынан асады. Екінші бөлігін салдырғандар саны 3 миллион 400 мың. Ал ауырып жатқандардың дені вакцина алмағандар. Жағдай ұшығып барады. Сондықтан денсаулық сақтау министрлігі елдегі ковид ауруханаларындағы төсектер санын 1,5 есеге көбейткен. Қазір ел бойынша инфекциялық аурухана төсектері 53%-ға, жансақтау бөлімдері 43%-ға толған. Ауру ауыздықтауға көнер емес. Мамандар одан құтылудың бір ғана жолын ұсынады. Ол ұжымдық иммунитетті қалыптастырып, вакцина салуды арттыру керек. Азиза Ғазезқызы, Аманжол Мұқтыбай, Нұр-Сұлтан. Облыста екпе егу қарқынды. Апта басында 207 сулық вакцина алса, небәрі 3 күннің ішінде қатарына тағы 200 адам қосылған. Бұған дейін алғы шептегі дәрігерлер, ұстаздар қауымы екпе алса, қазіргі күні қарапайым халық өз қауіпсіздіктері үшін жаппай вакцина салдыруда. Жыл басынан Алматы облысында вакцинаның бірінші компонентінен 555 мың дозасы келіп түсті. Оның 480-і Спутник V, 39500-і Хаятвак, 28 мың дозасы Коронавак және 8 мың дозасы Казвак. Біз қазір вакцинацияны жедел түрде белсенді өткізуіміз керек. Енді вакцинадан қорқатын ештеңе де жоқ, өйткені біз балалар дүниеге келе салып, ісімен еге бастаймыз. Талдықорған қаласында 10 шақты жаңағы егу пункттері ашылған. Солардың барлығын қосқанда бір 50 мыңдай адам бірінші-екінші компонентін алды. Талдықорғанда 3 күнге созылған дезинфекциялық жұмыстардың алғашқы кезеңі аяқталды. Зиянкестердің алдын алу үшін қаланың жасыл желектерін химиялық залалсыздандыру жұмыстары жүргізілді. Қала тұрғындары әлеуметтік желілерде дабыл қаққан тақырып келесі сюжетте. Әлеуметтік желіде Талдықорғанда көліктер белгісіз химиялық затты сепкені туралы ақпарат тарап жатыр. Бұл қала тұрғындарының зәресін алды. Кейбір адамдар видеодағы көлік түнде адамдарды улайды деген пікір білдіруде. Бұл роликті қазнетте мыңдаған адам көріп, түрлі пікір білдіріп жатыр. Коронавируспен улап жатыр. Бұл жасыл желектерді залалсыздандырып жатыр. Дельта штамы осылар таратып жатқан. Басқаша ол қалай тез тарайды?
Өткен аптада 5-ші және 4-ші шағын аудандарда да осы жұмыстар жүргізіліп жатқан. Қалалық әкімдік дүрбеленге салынбау керек екенін айтады. Олар жағдайға қатысты түсініктеме берді. Сон енді қала тұрғындарына айтатыным, ол жаңағы машинаны түнде көрсеңіздер, распылять етіп жүрген машинаны көрсеңіздер, қорықпаңыздар. Ол ешқандай жаңағы айтып жатыр ғой, коронавирус шашып жатыр, ана уды шашып жатыр дейді, ол жалған ақпарат. Бұл біздің мердігер компания, бізбен договор отырған. Жыл сайын осындай жаз кезінде түнде жаңағы 2-3 этаппен мына біздің қаладағы талдардың бәрін обработка жасайды. Инсектицид дейді оны, жаңағы бүткіл құрт, қоңыз, жаңағы аурулардың бәрін өлтіретін специальный дезинфекционный раствормен осының бәрін жұмыстарын жасап атқарады. Ашық станцияларда шыбын шіркей санын азайту жөніндегі іс шаралар тәуліктің түнгі уақытында 21:00-ден таңғы 4-ке дейін 3 тур бойынша жүргізіледі. Олар айына 15 күнге созылады. Дезинфекциялық жұмыстар үшін құрамында әсер етуші заты бар диурон қолданылады. Бұл адамдар мен жануарлар үшін қауіпсіз. Аталған препарат Қазақстан аумағында қолдануға рұқсат етілген. Бұл жұмысқа біздің мекеме бойынша жаңағы 7 көп салалы автокөлік, автоцистерна, автокөліктер жұмылдырып, осы жұмысты атқарды. Сын жаңағы біз химиялық препарат, жаңағы диурон химиялық препаратымен жасадық. Бұл жаңағы 1 гектарға жаңағы 100 грамм рабочий жидкость растворымен өткізілді. Бұл жаңағы препарат адамдарға, жан-жануарларға, жаңағы не қауіпсіз препарат. Аталған жұмыстарға 10-нан астам маман қатысып, ондаған техника күші жұмылдырылды. Кеміргіштерді жою жөніндегі іс-шаралар қаланың жеке секторларында және ашық аумақтардағы саябақтар, скверлер, су қоймаларын қамтиды. Бұдан бөлек қаладағы тұрғын үй алаптарына шыбын-шіркейлердің тарауын болдырмау мақсатында тұрғын үй секторларында дезинфекциялық жұмыстар қолға алынды. Мамандар ақпарынша, дезинфекциялық жұмыстарды сәуір-қыркүйек айларында жүргізу тиімді. Сонымен қатар тұрғындар мен қала қонақтарына қолайсыздық тудырмау үшін өңдеу жұмыстары түнгі уақытта өткізіледі. Аялым Сансызбаев, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Түркияда орман өртінен курорттық қаланың тұрғындары эвакуацияланды, ал ақштағы химиялық зауытта апат болды. Кезек жаһан жаңалықтарында. Түркияның Анталия провинциясында орман өртеніп, қызыл жалын Манавгард курорттық қаласына жетті. Бастапқыда 4 жерде тұтанған жалын желден тез тарап, шаһардың тұрғын үй аудандарына жеткен. Қауіпті мекендерден тұрғындар шұғыл эвакуацияланды. Қала мэрінің айтуынша, көптеген үй мен ғимарат жанып кеткен. Табиғат апатынан 50-дей адам жапа шеккен, бірақ қаза тапқандар туралы ақпар жоқ. Тілсіз жаумен 400-ден астам өрт сөндіруші күресіп, тікұшақ пен ұшақтар қолданылып жатыр. Өрт аптап ыстықтан шыққан болуы мүмкін деген болжам бар. Себебі аймақта сынап бағанасы 40 градусқа дейін көтерілген. Қазір тергеу жүріп жатыр. Ақштың Техас штатындағы Хьюстон маңында орналасқан химиялық зауытта апат болды. Салдарынан сірке қышқылы бар қоспа ауаға таралды. Кем дегенде 2 адам мерт болып, 30-дан астам адам жарақат алды. Зауыт тиесілі компания атмосфераға 45 мың килограммнан астам қоспаның таралғанын хабарлады. Италияда енді 12 жастан асқан балаларға американдық Moderna компаниясының коронавирусқа қарсы екпесін салуға болады. Еуропаның дәрілік заттар жөніндегі агенттігі препаратты қолдануға рұқсат берді. Зерттеулерге сәйкес вакцинациялау нәтижесінде жеткіншектерде ересектермен бірдей антидене қалыптасады екен. Негізі Апеннин түбіндегі 12-15 жас аралығындағы балаларға Pfizer және BioNTech компанияларының екпесін қабылдауға рұқсат етілген. Бүгінде Италиядан бөлек Франция, АҚШ, Израиль, Канада мен Сингапурде жетіншектер вакцина салдыралады. Ал Қытайда коронавирусқа қарсы вакцинаны жасы 3-ден асқан бүлдіршіндерге шұғыл жағдайда қолдануға рұқсат етілген. Жаһан жаңалықтарын ғаламтор ақпараттары негізінде дайындаған Аяулым Сансызбаева. Назар аударыңыз, өрт қаупі бар. Ұйғыр ауданында сәуір айынан бастап орман өртінің қауіпті кезеңі басталды. Осыған байланысты төтенше жағдайлар қызметкерлерінің мамандары барлық аумақты өртті жою және оның таралуын болдырмау мақсатында түсіндіру жұмыстарын жүргізіп келеді.
Жаз оттың оңай тұтанатын кезе қорап тұрған шөпте тез жанат, өрт қауіптілік деңгейі жоғарылайды. Қауіптің алдын алу үшін төтеншеліктер осы мезгілде профилактикалық шараларды көбейтті. Айтуларынша орман өртінің шығуына көбіне демалушылар кінәлі. Демалыстан соң олар ошақтағы отты өшірмей бетін шала жауып кетеді, немесе тұтанған шылым тастай салады. Осындай немқұрайлықтан соң өрт туындайды. Сол үшін мамандар түсіндірме шараларын жиі өткізіп, азаматтарды тілсіз жаудан сақтауға шақырды. Темекі тұқылын тастамауға, және жаңа от жағып, шоқтарын өшіріп кетуге біз талап ескертеміз. Өрт сөндірушілердің айтуынша, орман мен дала өрттері ең қауіпті өрттің бірі, салдарынан шаруалардың егіні өртеніп кетуі мүмкін. Сондықтан Ұйғыр ауданына қарасты төтенше жағдайлар қызметі мамандары ақпараттық насихат жұмысын арттыру үшін атпен таулы аймақта жүріп өтті. Қауіпсіздік кезеңі басталғаннан бері Ұйғыр аудан төтенше жағдайлар бөлім қызметкерлерімен және полиция бөлімі жергілікті атқарушы сондай орман шаруашылығы қызметкерлерімен бірлесе отырып жиі-жиі рейдтік шаралар өткізіп тұрады. Демалыс шалындарға негізінен өрт қауіпсіздік ережелерін сақтау бойынша ережелер түсіндіріліп, оларға нұсқамалық парақшалар таратылады. Жалпы өрт қауіпі кезеңі басталғаннан бері Ұйғыр ауданына қарасты ормандарда 4 өрт тіркелген. Осындай жағдайлардың алдын алу үшін төтенше жағдайлар мамандары мен басқа да қызметтер қарқынды профилактикалық түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Аталған шара жалпы Алматы облысы бойынша атқарылып жатыр. Елдана Сәрсенбаева, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Судан қауіп қапелімде. Өңірде шомылу маусымы басталғалы 34 адам суға кеткен. Оның 9-ы балалар. Суға кеткендердің дені қауіпті жағада шомылғандар. Сондай-ақ демалушылар судаға қауіпсіздікті қарапайым ережелерді сақтай бермейді. Әсіресе балаларды қараусыз қалдыратын ата-аналар да бар. Тіпті жабық бассейндерде балаларды жалғыз қалдырудың өзі қауіпті. Өйткені жеке бассейндерде құтқарушылар бола бермейді. Салдарынан өрендер мен жасөспірімдер суға кетіп жатады. Осыған байланысты құтқару қызметі демалушыларға профилактикалық түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Ұйғыр ауданының төтенше жағдайлар бөлімі тарапынан жазғы шомылу маусымында азаматтардың суда қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында бірқатар жұмыстар жүзеге асырылуда. Бекітілген шаралар жоспары негізінде жаңағы тұрақты рейдке шығу, патрульдеу, бассейндер, басқа да стихиялық шомылу орындарын аралау жұмыстары аудан әкімдігінің қызметкерлері, аудандық полиция бөлімі қызметкерлерімен тығыз байланыста жүзеге асырылып келеді. Токио олимпиадасының қола жүлдегерлері Игорь Сон мен Зульфия Чиншанло елге оралды. Екі ауыр атлет те Алматы облысының өкілі. Игорь Сон 61 келі салмақта ел абыройын асқақтатса, Зульфия Чиншанло 55 келі салмақта дәрежесінде үздіктер қатарынан орын алды. Жетісулық саңлақтарды Алматы әуежайынан жанкүйерлер мен туған туыстары, дос жарандары және облыстық спорт басқармасының басшылары қарсы алды. Ауыр атлеттер Игорь Сон және Зульфия Чиншанло Токио Дубай Алматы рейсі бойынша елге ұшып келді. Әуежайда баспасөз мәслихаты өтіп, қос зілтемірші журналистермен кездесті. Жиын барысында Игорь Сон бұл олимпиадада қатты толқығандығын жасырмады. Әйтсе де намысын қамшылап, жаттықтырушылар тапсырған салмақты көтере білген. Айта кетейік, қос сайыс қорытындысы бойынша 294 келі салмақты бағындырды. Бұл нәтиже Игорьдың жеке рекордтық көрсеткіші болып тіркеліп отыр. Ну, конечно. Мен қола медальді жеңіп аларымды алдын ала пайымдағам. Өйткені қарсыластарының шамасын білем. Өз мүмкіндігімді мүлт жібермедім. Әсіресе серпе көтер бағдарламасы мен үшін аса маңызды болды. Сол кездегі алған әсерімді айтып жеткізу мүмкін емес. Мен жүлде үшін соңына дейін күрестім. Оған жеттім. Маған сенген отандастарыма рахмет. Сеніңдеріңізді ақтадым деп ойлаймын. Үштебе ауыр атлетика мектебінің түлегі спорттық мәнсабын жалғастыруды жоспарлап отыр. Ол алдағы Азия әлем чемпионаттарында топ жарып, 3 жылдан кейін өтетін Париж олимпиадасының алтынын алуға тырысатындығын жеткізді. Токиодағы жарыс Зульфия Чиншанло үшін өміріндегі екінші олимпиадасы. Еске салайық, Алматы облысының өкілі Лондондағы допинг дауынан кейін спорттық мәнсабын жалғастырған еліміздегі жалғыз ауыр атлет. Оның қола жүлдесі алтынмен тең. Өйткені үлкен спортқа қайта оралып, үшінші орын алу үлкен қиындық тудырған. Менің қайта қалпыма келуім өте қиын болды. Сондықтан бұл нәтижемді жоғары бағалап отырмын. Енді азғана демалып алған соң жаттығуға кірсем.
Әуежайдан шыққан спортшыларды жанкүйерлері ұлттық батыр ретінде қарсы алды. Қазақстанның көк туын көкке көтеріп, гүлдерін ұстап, қошеметке бөліп, құрмет көрсетті. Илья Елин мен Светлана Подобедова сияқты майталман зілтеміршілерді дайындаған білікті бапкер Алексей Нида көпшіліктің қатарынан көрінді. Ол Сон мен Чинчанлоның жеңісі бүкіл Қазақстан ауыр атлетикасының өміршең екендігін дәлелдеп отыр деді. Сон прорвался. Вот. Сон біз ойламаған көрсеткішке қол жеткізді. Бастапқыда Игорь тым болмағанда үздік алтылыққа кірсе жақсы болар деп топшылаған біз. Өйткені оның бәсекелестері өте мықты еді. Қазақстан атынан екі спортшымыз қатысты. Екеуі де жүлдегер болды. Бапкер барлығын тактикалық тұрғыдан өте сауатты жасады. Бұл 100%-лық нәтиже. Зүлфия Кідірістен кейін оралды. Ал Игорь жас. Оны алда үлкен жеңістер күтіп тұр. Жетісулық зілтеміршілер алда әлі талай белестерді бағындырарына сарапшылардың сенімі мол. Ол үшін барлық жағдайлар жасалатын болмақ. Игорь Сонмен, Зүлфия Шиншанло, Токио Олимпиадасына қола жүлдемен оралып, бүткіл халқымызды, бүткіл жанкүйерлерді қуантып жатыр. Бұндай үлкен жетістікке жеткені қолдау көрсеткен мемлекет басшысына және облыс әкімі Амандығы басына, федерацияларымызға, бапкерлерімізге көп алғысымызды білдіреміз. Осындай мықты спортшыларымызды дайындап, үлкен жетістікке жеткізуіне, шыңға шығуына қолдау көрсетіп жатқанына. Бізде осы спортшыларымызға қарап, артында ізбасарлар әлі де көптеп шығады, еліміздің намысын қорғайды. Әлі талай әлем олимпиада чемпионы шығады деп сенеміз. Алматы облысының басқа да спортшылары жүлде санын көбейтеді деген сенімдеміз. Садақтан ату, жеңіл атлетика, байдарка мен каноэ есу және балуандарымыз алдағы күндері жарыс алаңына шығатын болады. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Алматы қаласынан. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осы. Жағымды жаңалықтармен жұмада жүздескенше аман сау болыңыздар.